Ассаламу алейкум, көрсетуіміздің азиз ықласпентлері. Жаңа күнді қарсалар екенбіз. Бұл күннен хар бір инсанның күткен жақсы ниеті хам, жобаласырған ісілерінің бар екелігін білеміз. Соның үшін қандай жақсы ниетлерді ойлаған болсаңыз, бәрі іске асуына тілектес боламыз. Себебі ізде қалып баратырғаны және бір күн өмір дәптеріміздің бетлерінен орын алады. Бұл дегені уақыт көзді ашып жұмғанша өтіп баратар дегенді аңлатады. Ал инсанлар өмірін гөзалыққа бөлейтұғын бұл бақытлы демлер біздерді және де алға талпындырады. Ол әсілердің жаратушысы болуға жетелейді. Демек, бәршеңізге бүгінгі демалыс күніңіз өмітлі хам мазмұлы келуін тілеп, ассалауму алейкум Қарақалпақстан көрсетуінің екшембі күнгі санын назеріңізге ұсынамыз. Кино. Бұнда халықтың тұрмыс шылығы жаратылады. Хар түрлі атамадағы видеофильм хам телесериаларда халықтың үрп әдеті, қуаныш пенен қайғысы, құлласы инсан өмірі сәулеленеді. Қарақалпақстан телеканалында соңғы уақытлары бір неше телесериалар, видеофильмлер менен теленовеллалар түсіріліп, тамаша көйлер нәзеріне ұсынылмақты. Әзіргі уақытта Айжамал телесериалы эфирден берілмекте. Біз студиямызға осы сериалдың дүретушілік жәмәтін мәрәтеттік, мәрхамат біргелікте сөйбетлесеміз. На біздің мырзағаны қашан үйленетініне хабарың жоқ па? Қатынасығымыз мәңгі болсын. Артур келді, Гүлжамалды алып кетті. Қалай болмасын, Гүлжамалды ұсылауымыз керек. Олда өзі кенеде жапсы балды. Қай жаққа барсам, ізімнен қалмайды. Оны бізді қарлы біздер жүрміз. Демек, бүгінгі студиямыздың меймандарыменен сіздерді жақыннан таныстырып өтеміз. Айжамал телесериалында бас қаһарман Марат образын жаратқан актер Султан Темірханов, сериалдың сценарий авторы Ләззат Есенмұратова, хам режиссер Айбек Төреев. Ләззат апа, ең бірінші сол айтып өтетін нәрсе сериалдың сценарийі. Ең дәстүрлі идея қалай келген, сценарийді жазу процесі қанша уақыт дауам еткен? Ең дәстүрлі көрсетуге мұрат еткеніңізге қуаншылымыз, мінетаршылық білдіреміз, дүретушілік жәмәтіміз атынан. Әлбетте, сол телесериалға қатынасқан әрбір актер, актрисалар қатынасқысы келетін еді бүгін көрсетуге, бірақ әмем сыймағанымыз үшін бүгін тек қана үшеуіміз келдік. Айбек тек режиссеріміз, сценарий авторлары үшеу телесериалдың марқұм ұстазымыз Бақытбек Елманов, әмде Айбек Төреев те сол Айжамал телесериалының сценарий авторларының қатарында. Енді бұл сериалдың жаратылу тарихы жүрде қызықлы болды десек болады. Өмірден алған идея бұл негізінде журналистикада оқу жүрген уақытында Респрокуратураның газетасына өндірістік практикаға барған едік. Міне сол жерде біздер көплеген хақиқи болып өткен материалдарды зерттеп, соларға жараса мақала жазатын едік. Бір күні сол практикада жүрген уақытында бір қыздың оқиясы қолыма түсіп қалды. Хожелі районында болған оқия әжепасының паспорты менен Ташкенттен Нөкіске ұшып келеді. Хам ол қыз таксиға отырып, Хожелге үйіне баратын уақытында, үйіне емес, такси жынаятшы адам болып, оны басқа тамаға алып кеткен болады. Негізінде сондай болып басынатын нәрседі, бірақ оны және де көркеңім жақтан байытып, уақияны ереде қызықылау қылып, мүлі менталитетімізге сайғыл ұсылек деп, сол Айбек Төреев пен Бақытбек ағаның ұсыныстарыменен сондай қазіргі көріп отырған дәрежеге дейін алып келдік. Енді бұл айтып отырып, болған уақия деп, бұл жерде бір 3-4 адамның арасында болған уақия. Бұны біз ішіне қаһармандарды қосып көбейтіп, сериал қылайық деп ойласып біргелікте істедік. Сол 2020 жыл карантиннің уақытында біз сценарий жазып басталғанбыз. Айбек аға, енді съемка процесіне өтсек, бұл қанша уақыт дауам етті? Ұмалғанда съемкада жоғары дәрежеде өтуі әлбетте режиссерға тікелей байланысты. Сізге бір үлкен машақатлы жұмыс болады. Дұрыс айтасыз. Біз съемканы дәстүрінде актерлік таңдаудан бастайды ғой енді. Актерді сол октябрь айының ақырларында актер таңдап бастадық, кастинг өткердік. Өзбекстан мемлекеттік көркем өнер һәм мәдениет институты Нөкіс филиалына барып,
ол жердегі жасыларды шақырды, көрдік, оқытып көрдік, кастинг өткізіп, актерлар таңладық, қызларды, балаларды таңладық. Ал ондан кейін, ноябрь айында басында сүйемкімізді басладық. Енді бұл Вахия Хожелде болған болса, біздердің сүйемкі объектілерімізде Хожел районында болды. Сүйемкі екі ярым ай давам етті. Әм біздерді енді жүріп тұрды, әм монтаж болды, әм онан дауыс беру жұмыслары тікелей біргелікті алып бардық әмесін. Және де бұл сериалды сүретке алмастан алдын, айрықша атап өтпекшімен, сол марқұм ұстазымыз Бақытбек Елман ол уақытта Жайлар Жәнетте болсын арамызда еді. Хәмі уақытта сол қолап-қуатлап, сол сериалды әлбетте сол сценарийді біздер қаралпақ шаңырақларын, қаралпақтың ақ көкірек халқын, солардың мүлі бір менталитетімізді беруіміз керек біз. Сериалды көріп отырған алыстағы замаластарымыз көріп отырып, өзіміздің еліміздің сағынышын көріп басылу керек олар. Сондай болып жаратылсын деп көп жақсы пікірлерді айтқан еді. Хам біздерді көп қолап-қуатлады. Демек, жоғарыда айтып өткеніңізде бас қаһармандарды, ұлыма сериалдағы қаһармандарды Айбегаға сіздің өзіңіз сайлаған екенсіз. Енді актерларды сайлауда қайсы тараптарына ітібар бергенсіз? Осы жерде айтатын нәрсе бар, яғни бас қаһарман Айжамал хам Гүлжамалды бір актриса атқарған. Ол да бір өзіне тән бір жақтан жаңалық, бір тараптан үлкен бір машақат. Актерларды таңлайтын уақытта, әлбетте, біз бірінші кезекті сценарийді операторлармен біргелікте оқып, операторлар таныстырып аламыз бірінші. Уақия мынандай болады, ізбезілген бәрін уақияларды білгеннен кейін. Актерларды оқытып көрдік. Олардың, әлбетте, актер таңлаған уақытта оның мінез құлқына, сол сценарийде оның мінезі қандай, қай жасы қаншада, солардың бәріне ітібар беріп, таңлап атқан актерінің да, әлбетте, түріне де қарайсаң, мінезіне де қарайсаң, шаққалық пластикасына қарайсаң, со, сенің ойлаған қаһарманыңды атқарып бере ала ма, бере алмай ма, олардың ойласасаң. Енді Айжамал рөліне келетін болсақ, Айжамал рөліне көп қызларды шақырғанбыз. Көп қызларды көрдік, кейін Гозал Далиеваны сөйлесіп көрдік. Ол ойна өзің пікірін білдеді ойнайман деп. Онан кейін онда кастингтен өткеріп, Айжамал таңлағанбыз. Енді бұл жерде Айжамал, Гүлжамал екі рөлді, әмде бұл стилист Рома бет-әлпетін гримерді біздерге үлкен жәрдем берді. Айжамалдың характері қандай, Гүлжамалдың характері қандай. Соған қарап біздерге образ жаратып берді. Султан, сіз сериалда сол бас қаһармандардың бірі Марат образын, яғни хақиқи бір ауылда жасайтын қарақалпақ баласының образын жақсы жеткеріп бере алғансыз да. Бізге мәлім болуынша, бұл сіздің кинодағы дәстепкі роліңіз екен. Бұл кинодағы бірінші ролім. Енді сценарийді баста Ләзіз Апай ағалардың алып оқып көргенде сол дейді бір ауылдың сада баласы, ауылдың ақ көкірек баласы. Соны оқып көріп, ізденіп, қандай болады, характерін іздеп, соңғыра ойнауға әрекет еттім. Қуандым біріншіден, киноға шақырғанына, сонда рөл бергеніне ісеніп, сенімді ақылайын деп қолымнан кейінші әрекет еттім. Өзіне жараса қиыншылығы болды бірінші рөл болғаннан кейін. Ал бірақ камера алдында олыма басқаша болды. Камера алдында барғанда қатып қалып, ойымда ойлап тұрған затымды істей алмай қалған уақытлар болды. Сериалда сіз ауыл баласын сөйлелендіріп бергенсіз да, ал Тиканда сіз қалада жасайсыз. Енді бәрбірде ауылдың тұрмысыменен жақыннан танысу, ол жердегі не дейді, жасау тұрмысы. Бәрін үйреніп шығу талап етілген болса керек. Ама сол айтқанда сценарийді оқып, анализдеп, сол баланың жасын, сол характерін үйренуге әрекет еттім, қандай бала болған ба, ашушақ па, қатты сада ма, үндемейтін бала ма, сөйлемшек па дегендей. Әрекет еттім, соны анализдеуге. Кейін ауылдың сол жаңа объектке барған уақытта қандай атмосфера болу керек берді, қандай болып ойнау керек, соларды үйреніп шығып қолдан келгенше ойнадым. Сүйемка процесінде және қандай қиыншылықлар тудырылды сізге, қандай бір машақатлы тарапы болды, қиналған уақытларыңыз болған ба? Қиналған уақыт болды. Енді мен Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театрында актер болып істеймін. Ең бірінші қиналған жерім театрдағы рөл ойнағанмен кинода рөл ойнаған үлкен айырмашылығы бар екен. Камераның алдында басқаша, театр сахнасында басқаша болады екен. Сол жерде қиналдым.
Кинен бірінші рөлім оғаннан көп қиналдым. Кино қайтып алатылар білмеймін. Мандай боламын, режиссердің көп жәрдемінде сол рөлді ойнадым. Жаңа Султан айтты ғой, театр мен киноның айырмашылығын. Театрда көбірек әрекетлер мен мимикаларды көбірек істетесең, ал кинода ол нәрсе келіспейді. Экран алдында әмменің айқын көрініп тұрады, еш нәрсені алдай алмайсаң. Өмірде қандай болса, кинода да сондай болу керек. Табиғилық болу керек. Енді Султанның және бір қиналған жері, бұл енді театрда қуыршақ ойнатады ғой. Сол әрекетлері көбірек қосыла берді бастағы съемка уақытларында. Жаңағы сөйлесіп отқан кездері басын қимылдатып, қолдарын қимылдатып. Сен мынандай қылып отырсаң, сен театрани болып кетіп отырсың, әрекет мұндай көп әрекет істетпе. Қазір екеуміз қайтып сөйлесіп отырмыз, сондай қылып сөйлесуіміз керек біз деп айттым. Кейінгі съемкаларды көрген кезде мен ядыма түсті деп не үшін мен өйтіп отырғаным, себебі мен қуыршақ ойнауға үйреніп кеткеннен кейін, қуыршақты ойнатуға үйретіп кеткенмен, сонан кейін мен сондай әрекет қоя алмай отырмын деп. Бірақ енді кейінгі съемкаларды ол нәрсені қоюға алып тастады. Осы жерде мен де бір қосымша айтып кетпекшімін. Көпшілік айтады, сол Маратты енді ауылдың баласы болғанда Сада деп. Мен негізінен Сада дегенге қарсымын да. Себебі Марат Сада емес, ол хақ кеуір инсан. Ауылдың қарапайым баласы. Ауылдан шыққан болуына қатынасыр, сондай минеткеш, өзінің сондай бір зереклігі, сондай бір тіл алғышлығы менен, салдамалығы менен адамдарға жағатын образды. Ол тек ауылда емес, қалаң тұрғындары да бар ондай адамдардың. Енді біздер нені көрсетпекші болдық? Сценарийдағы мақсатымыз де қазір заман тез пәтпен рауажланып отырыпты. Инсанлар тез пұл табу мақсатында бірін-бірін алдап, достар арасындағы сол пұл үшін достық қарым-қатынастар бұзылып кетуі. Хатта туған туысқандар арасында сондай бір мейірім-шапағаттың жоғалып бара тұрғандығы пұл үшін. Пұл үшін хамен нәрсеге таяр болып отырған инсандардың да сол адамдардың да жәмиетімізде бар екендігін. Ал Мараттың образында болса, хақ кеуіл үйінде сол анасына, туысқандарына мейірман, Хәме уақытта минеттен қашпайтұғын, үйдің жұмысларына өзің кішесіне көмектесетұғын, комедия жанрында да араластырып, сол қыздармен ұшырасқан жерлерінде сол Мараттың образын көрсетті. Меніңше, образ жүдә сәтті шықты. Сериалда көплеген қаһармандар бар, бас рөлді атқарған, мәселен, Қасым, Салый, Бибіназ, көп актерлар ойнады. Енді бұл сериалда достық та бар, махаббат та бар, қиянат та бар, байлық та бар. Енді бұл жерде жеңіске ерісу үшін қалеген ұсылдан пайдалану керек дейді ғой. Сондай Артур сол өзінің мақсатына ерісу үшін қалеген ұсылдан пайдаланады. Гүлжамал да сондай. Бұл жерде Гүлжамал мен Артур екеуі тіл біріктіріп, Қасым менен Салиманың ортасына түседі. Екеуін айырып жібереді. Жақсылық қылсаң да өзіңе, жамандық қылсаң да өзіңе дейді ғой. Хәмде сол ненді біз сериал арқылы көрсетпекші болдық. Бәрібір жамандық қылған менен ақыбетінде өздеріне сол жамалық қайтып келеді. Султан, сіз өзіңіз атқарған сол Марат образы арқалы, мінесі қаһарман, яке болмаса сол сериалдың ішіндегі ұнамлы һәм ұнамсыз қаһармалардан, ұлыма айтқанда мінесі сериалдан не нәрселерді ала алдыңыз? Қандай да бір позитивтерді өзіңізге жәмілеген шығарсыз? Бірінші сол өтібарлы болу, сол кино барысында көріп, мынандай адамдармен жәмиетте ұшырасуы мүмкін. Өзіммен бірге жүретін достарыма да, кәсіптестеріме де айтып, ұтыбарлы болу керек екен. Және де, не дейді, ұнамсыз қаһармандарды көріп, сондай адамдарды абайлау керек екен, сергек болу керек екен. Хақ кеуіл, еш өтірік сөйлемейді, туырсын айтады, қандай жағдайда тұрса да туырсын айтып, сол Айжамалға қолынан келгенше жәрдем береді, қандай қиын жерінде тұрса да. Сондай жігіттер көп болса екен. Султан, міне бұл бірінші роліңіз, кинодағы сіздің дәстүрлі роліңізді, сериалдағы міне осы жаратқан қаһарманыңызды қалай қабыл етті? Таныстарыңыз, үйіңіздің іші, шаңырақ ағзаларыңыз сізді қалай бір актер сипатында қалай қабыл етті? Бірінші кезекте ата-анам сол қуанып, ол сен мынандай жаңағы тәрбиелерің бар екен ғой деп. Енді үйде бірақ әзілдесіп көп сөйлейміз ғой. Талантың бар екен ғой дейді. Енді достарым әзілдесіп, әзір ұлыма Султан деп шақырғанды қойды, Марат деп шақыратын болды өзім. Бірге жүретін қатарларым бәрі ол Марат қалай, Марат не қуатсаң деп сондай түсірейдім болды әмесі. Әмесі жақсы күтіп алды, енді қолымнан келгенше жақсы ойнауға әрекет еттім, мен оған халық береді бағасын.
Султан, съемка процессінде сізге қайсы қағарман менен бірге образ жарату аңсатлау болды, ал қайсы бірлері менен бірге роль ойнау сол сериалдың ішінде сізге қиыншылық тудырды? Хамес мен қиын болдым дегенсі бірінші роль болғандан кейін. Жаңа айтады, партнер күшілі болса, партнер тартып тұрады, сол дұрысысады. Қасындағы партнерің жақсы ойнап тұрса, тартады адам, жақсы ойнайсың да. Енді Сағынбай ағамен ойнағанда жақсы болды, талантлы, белгілі актер, көп жәрдем етті. Соны ойнаған уақытта өзім ашылып анадан деп қарап ойнап кететін едік. Енді бәрменім жақсы не алдық, тек қиналған картиналарым ең көп, сол мұхаббат сахналары, картиналары болды. Сол Айжамалмен ойнағанда қатты қиналдым, ең қиын картиналар сол болды. Не буду. Қасында бір қыз бар. Не қыл дейсең? Аже, Марта жаным кеатыр. Қасында бір қыз бар. Ау, айнанайын. Мұрзаға кеатыр деймей? Айнанайын, шүкірім. Ау, ау, кеатыр дейді балам. Айжамал, әзір мен сөйлесіп шығайын. Яқшы. Ассалам алейкум, апа. Уалейкум ассалам, балам. Құлыным, шырағым, айнанайын. Қалай сапа аман сау? Аман отырсыз ба? Ай, шүкір. Аман келдің бе, балам? Жақсы, шүкір. Айнанайын. Ассалам алейкум, кіші. Уалейкум ассалам. Батыр, қалай? Жақсы. Ау, тап бір мені айдан кегенде құтып алдыңыз ғой. Ау, жолыңа қарап, қарап мына көзім төрт болды ғой, шырағым ау. Ау, бүйтіп үндемей кетпейді ғой дедің ғой, мырзаға. Қаяқлада жүрсең. Сені уайымдап тамағымыздан су да өтпеді. Ау, барман ғой, кіші. Ау, айтпақшы, сені ажаған бір қызбен келеді деп еді, әкелдің бе? Әкеле берейін бе, апа? Ау, әкел, шырағым, әкел! Яқшы, кіші әзір сізлерге ол қызды таныстырамын. Яқшы. Балам, әкелі ғой. Ау, бірге келген құсай. Ау, ау. Айжамал, кел, ішке кір. Кір тартым ба? Ассалам алейкум. Уалейкум ассалам. Уалейкум. Кел ау, шырағым. Кел ау, кел. Төрге өт, кел. Келіңіз төсек сал. Яқшы әзір. Ажаға, қаққа кетіп алдың? Бір жұмысларым бар еді, не қыласың? Ау, кел ау, кел. Кел, кел ау, қызым. Әззеті Абырай, Абырайдан айырмағай құдайым. Уақыты құшылық той тамаша болсын. Аумин. Аумин. Сау жүрсен бе, қызым? Жақсы, рахмет. Ау, мырзаға, қандай шай демлейін? Қара шай демлейін бе, көк шай демлейін бе? Екеуін де демлей бер, әкел оғы. Қандай шай болса да ішемен кіші? Тек шай демлесеңіз болды. Яқшы, мырзаға, әзір демлеп беремін, әзір. Сериал «Ұлыма» неше сериядан ұбарат, міне эфирге 15 сериясы берілді, кейіні үзіліске түсті. Әлбетте бұл әмімен сол сериалды сүйіп тамаша етіп атырған телетамаша көйлер үшін сұрау тудырған болса керек. Не үшін үзіліс болды? Сериал қыса уақытын ішінде істену керек болды. Алдында айтып өтіп кеттім. Әм сүйемкі процесс, әм монтаж, әм дауыса қою, дауыс беру процесінен кейін және қайтадан монтаж. Біз үзіліске түскені, біз үлгере алмадық турысы, әм сүйемкі давам етіп атырды. Енді қалған 5 серияны монтажылап болдық, бірінші күнінен басылып, халқымызға әнәм етеміз қалған сериясын. Құрметлі телетамаша көйлер, бүгін әптенің екшембі күні студиямызда мейманда Айжамал сериалының дүретушілік жәмәті ағзалары. Рахмет, Әләзет, Айбек, әм Султан. Студиямызға мейман болып, мазмұнлы сөйбет құрғаныңыз үшін сізге мінедаршылық білдіреміз. Осы жерде сол бізді тамаша етіп отырған көрсетуіміздің әзіз ықыласпентілеріне өздеріңіздің тілеклеріңіз, кеуілден шыққан гәпілеріңіз болса, естеміз. Енді бірінші кезекте мен осы сериалда жәрдем берген мысалдарға рахмет айтпақшымын. Ең бірінші кезекте мен өзім операторым Сулайман Көшербаев, ассистентім Сұлтанбек Қалыбеков. Оның қала берді,
Хожайлы районы хакимы Женис Ермашевка өзі міннеташыламды білдіргім келеді. Қолдан келгенше жәрдемін аяған жоқ біздерден. Барлық шарт-шарайатты біздерге жаратып берді Женис Ермашевка. Рахметінді айтаман актерларға осы сериалда қатынасқан барлық мысалларға. Сол Хожайлы районында ақсақалларымыз бар. Оның қала бірді Бахадыр Әлібековқа да бір міннеташыламды білдіргім келеді бізге сол Ташкентте. Барып қайтқан сүйемкімізді де Бахадырғамыз бір үлкен жәрдемін берді. Рахмет. Сол кино түсірілу барысында, сүйемкі барысында 2,5 айдан уақыт, көбірек уақыт кенен дауыс беру жәрдемі болды. Хамме дүрутуш топарға рахмет айтамын. Қасымда жүрген актерлар, актриса, режиссер, хаммеміз бір шаңырақтай бір үйдің балаларында болып қалдық. Сол әзірім кино таусылғаннан кейін сүйемкіден кейін бір бірімізден звонок етіп хабар алып іздейтін болдық, ол сағынатын болдық бір бірімізді. Сондай бір дүрутуш топар жиналды. Сол бәріне жәрдем берген Рүстем аға, мен ажығам болып ойнайтын бақты Рүстем ағам сөңкі уақытында жәрдемі болды, көп пікірлерін айтты өзінің. Сол хаммеміз бір шаңырақтай болып қалдық. Және де көріп отырған тамаша көйлерге, бәріне халқымызға қолдап қуаттағаны үшін, түбәрі үшін өзімнің шексіз мінеттаршылығымды білдіремін. Әлбетте бір нәрсені баса айтатын болсақ, бұл нәрсе үшін көп адамдарын біріктірсе, сол нәрсені тез арада бір көлдегідей істеп шығаруға болатын екендігін түсіндік та. Бұл жерде жаңа Айбек айтып өткендей, Хожайлы районының хакімі бар, біздерде мысалы қолдап-қуаттаған, сондай ақ Жастар ТВ телеканалы, сондай ақ әрбір шаңырақ бар бізде қолдап-қуаттаған. Мысалы үшін сол Мараттың үйінде шаңырағы болып ойнаған Хожайлыдағы Қожамұрат аға Ражаповтың шаңырағы. Сол үйін біздерге беріп қойды, өзіміздің үйімізге кіріп шығады. Хәме, өзінің үйінде жүргенде қып, арқайын өзі шайдым деп береді, кенішегі нан жауап кеп, ұсын нан шүреклерін береді. Не деген бір силасық, меғыр деймен да. Сол әр бір шаңыраққа бір мінеташылық білдіріміз келеді сол орында. Сериалымыздың сапалы болып шығуында сол Қарапақстан телевидениесімен біргелікте Жастар телеканалының сол техникаларынан пайдаланып тұрдық. Әлбетте бұл сапасы жағынан жоғары болуына өзінің жәрдемін тигізді. Соның үшін Жастар телеканалында мінеташылық білдіргім келеді. Мазмұнлы сөйбет үшін және бір мәрте дүретушілік жәмәтіміз атынан сіздерге өзіміздің терең мінеташылығымызды білдіреміз. Әлбетте келешектегі дүретушілік жұмысларыңызды тасқын табыслар тілейміз. Рахмет. Қадірлі телетамаша көйлер, егер дастырхан атырапында болсаңыз, әр біріңізге жағымлы іштей тілейміз. Жұмысқа ямаса, оқуға тайырланып отырған, һәм жолға шықпақшы болғаларға, әлбетте, жол қағидаларына ітібар беруіңізді сұранамыз. Жақын ынсаларыңызға болған мехір, мұхаббат сізлерді хеш қашан тәрк етпесін. Көрсетуіміз дауым етеді. Негізінде сөздеріне нақыл мақалды қосып айтпайтұғын адамның өзі болмайды. Себебі халықтың даналығы, тілінің өткірлігі нақыл мақаллар арқылы сөйленеді. Нақыл мақалларда айтылмайтұғын сөз, ашылмайтұғын сыр жоқ дерлік. Тұрмыста бар уақиялардың бәріне де өзіне ылайық бояуыменен безеп, теңеп салыстыру арқылы анық суретлейді. Солықтан да нақыл мақалалар инсанның адамгершілікті дүния көзалдығын түсініп, камал табуында бейбаха қызметлер етеді. Біздің көрсетуімізден орын алған сөз қадірі рубрикасы да даналықтарды бойына сіңірген сөздердің қадірін өзінде жемлеген міне осындай нақыл мақалалар менен жақыннан танысу, һәм оны толық біліп алудан ібарат. Зұлхмар Қалбаева және замандастарымыздан нақыл мақалаларды сұрауды дауым еттіреді. Мархамат, біргелікте тамашалаймыз. Ассаламу алейкум. Бұл сөз қадірі рубрикасы. Білеміз, Қарақалпақ халық нақыл мақалары сөз маржалары есапанады. Бүгін біз теле ойынымыз барысында міне осы сөз маржаларын Қарақалпақ халқы қай дәрежеде біледі, һәм олар күнделікті тұрмыста қай дәрежеде жиі пайдаланады. Бүгінгі теле ойынымыз барысында міне бұны біліп аламыз. Экран алдына жақын отырып, бүгінгі нақыл мақалаларымыздан да сіз хабардар болуыңыз мүмкін. Демек, теле ойынымызды бастаймыз. Ассаламу алейкум, қыздар. Бұл сөз қадірі рубрикасы. Мен сізге Қарақалпақ нақыл мақалаларының басын айтамын. Сіз болса, ізім дұрыс дауам еттіресіз. Әрекет етіп көреміз бе? Мейлі. Олай болса, бірінші нақылды оқиман. Туыры сөз тас жарады. Тас жармаса бас жарады. Білмедім. Бас жарады. Бас жарады. Бас жарады. Білмедім. Бас жарады. Бас жарады. Бас жарады ма?
Екінші нақылым сын дүзелмей. Қандай болады өзі? Қандай? Сын дүзелмей. Ол білмедім. Мен дүзелмейді. Мен дүзелмейді. Мен дүзелмес. Мен дүзелмейді ма? Ақыл дүзелмейді. Мен дүзелмейді. Білмедім. Ал келмейді. Ол білмедім. Ол білмедім. Қиынлау маған. Қайтып келер есігіңді? Қатты жаппа. Қатты жаппа. Қатты жаппа. Қатты жаппа деген ба? Қатты жаппа. Қатты жаппа. Білмедім. Қатты жаппа. Жаума мен де. Қатты жаума. Рахмет, сау, саламат болың. Көріп тұрыпсыз, замаласларымыз қарақалпақ нақыл мақалаларына бейпарқы емес. Олардың ізін дұрыс дауам еттіруге әрекет етпекте. Әсіресе жасларымыз қарақалпақ нақыл мақалаларының ізін дұрыс дауам еттіруге оғадан құшта. Сізде рубрикамыздың әр бір санын көріп барын. Қарақалпақ фольклорынан қандай нақыл мақалалар орын алғалығының үгуасы болым. Бізде келесі рубрикаларымызда және осындай нақыл мақалалармен таныстыруды дауам етеміз. Сау, саламат болым. Жаңа Өзбекстан милли кинематография осы атамадағы кино хаптелігі болып өтті. Хаптелік шеңберінде жаслар һәм белгілі актер һәм актрисалар менен ұшасулар шөлкеместірілді. Әзіргі сюжетіміз міне сақында. Кино тарауы республикамыздағы дұққатты талап етеді оң тараулардың бірі. Соңғы уақытлары кино өнерімізді рауажландыру бойынша президентіміз һәм үкіметіміз тарапынан бірнеше қарарлар қабыл етілді. Ісленіп отырған бүгінгідей іс әмелер бұндай талап һәм әтібарға өздерінің жауабы десек болады. Январь айында Өзбекстан Республикасы бойлап киношылар менен біргелікте өткеріліп отырған жаңа Өзбекстан милли кинематография хаптелігі бәршеге бірдей имканият береді. Әсіресе халықпенен тікелей байланыста болып, дөрітушілік сапарлар, ұшырасулардың шөлкеместірілуі өзбек қарақалпақ киносында жаңа басқышылардың басламасы болып қызмет етпекте. Президенттің тапсырмасы менен басланып отырған жаңа Өзбекстан һәм милли кинематография дәстүрі асасында республикамыздың барлық ғолайатында, соның ішінде Қарақалпақстан республикасында да болып өтіп атыр. Міне, Ташкент қаласынан келген режиссерін ағаларымыз, студент жасларменен, райондардағы жас оқушыларменен, дүрітушілермен ұшырасып, өздерінің бейбақа білімлерін, өнердерін пікір алысу менен бөлісіп атырыпты. Бұл өз нәтижесін береді. Қарақалпақ кино агенттігінде де, Өзбек кино милли агенттігінде де бір қанша жұмыстарды 2021 жылға ережелестіріп қойыппыз. Біз бұл уазипаларды әлбетте басылығымыз һәм де дөрөтүші инсандар менен біргелікте бежереміз. Шаршыда шынақаңге бір самими отыпты, жандан бір жүрегден қалбан қыз қылып ular bilan uchrashuvlar qilyapmiz, shu kinoga qiziqqanligi to'g'risida. Keyin oxirgi film mana Qoraqalpog'iston bilan O'zbekiston birgalikda asosan Qoraqalpoq kino qilgan. Dengiz degan film agar eshitgan bo'lsanglar, ko'rgan bo'lsanglar, shu Qoraqalpog'istonda olindi, ancha yil olingan. Bu film agar adashmasam, juda ham bir ajoyib, hayotiy chiqqan kino deb bilaman. Chunki o'sha film orqasidan hozir birinchi o'rin oldi shu film. Shu filmga qo'shib bir nechta filmlar olib keldik. Shu yoshlarimiz ko'rishsin, tarix bilan tanishsin, o'zining bobolari, ota-bobolari nima ishda qilgan, kimlar o'tib ketgan, kimlarni avlodi, kimlarni varislari degan savolga har bir inson qoraqalpog'istonlik, o'zbekistonlik o'z tarixini bilish kerak. Rejalarimiz juda ham katta. Bu yilgi yilni shundoqda prezidentimiz e'lon qildilarki, sizlar kinochilar uchun yangi O'zbekiston va yangi kinematografiya yili deb e'lon qilaman sizlar uchun dedilar. Sizlar o'zingizlar shu ijodni ko'paytiringlar. Ijod mahsulini ko'paytiringlar, filmlarni ko'paytiringlar. Qancha mablag' kerak bo'lsa, menga yordam bering. Shu tarixni ko'taringlar. Yoshlarni to'g'ri yo'lga boshlanglar. Yoshlar bilsin nima qilish kerakligini va kimlarni avlodligini bilsin dedilar. Mana shundan foydalanib aytamanki, shu yoshlarimiz avvalambor birinchi navbatda o'qisin, bilim olsin, kitobni varaqlasin. Kitob o'qigan odam hech qachon kam bo'lmaydi. Har xil temalardagi ekran ham sahnalik chiqarmalarda turli rollari orqali taniydigan aktyor, aktrisalar bilan birgalikda kino kadrlari ham teatr sahnasining sehri, mashaqqati haqida bilu ixlosmandlarga juda qiziqli.
дүрүтүшлер үшін болса, жылар дауамындағы минетлердің мазалы жемсі болып табылады. Және де біз оларды мульт қахармалары арқалы да танимыз. Авалямбор, ассаламу алейкум дейман. Ман Шу-Қарақалпақ Республикасыға бірінші марты келішім. Мана президентімізге мен рахмат киноге жүді кетті етібар қаратептілі. Жүді ем кетті-кетті маблақ ажыратып, мана бізге олдың дойым тәдбірліде үргенімізді етшерді ке, барнапа, неге мана бұйыл-бұйыл баба келанларымызы бар. Нима гишула хақыды тарихи фильмлі қымесілі деп, біз аны қина шарды, нима дейші білмастек сауалларе. Мана Құдайге шүкір қазір, мұқиме, Амур Тимур хақыды, Илхақ, жүді-жүді көп мана фильмлі олынды, мұқимеге олынды. Тарихи шақсыларымыз, тарихи бабақыларымыз хақыды, хамда заманави, триллерлі дейсілімі, хар қанақанге киноланы біз аны яш режиссерларымызы قایل مقام قلب آلش یابد. Археологларымыз тарапынан табылған табылмалар һәм сол тикарда берілген мағлұматларға қарағанда, барлық дәуірлерде де қазіргі Қарақалпақстан аймағы адамлар жасап, өмір кешіруі үшін қолайлықтарға ие мақалалардан есепланған. Қазіргі сюжетімізде өлкеміз байлықлар хақында сөз етпекшіміз Мархамат. Инсаният пайда болып, алғашқы дүзімнен біздің дәуірімізге шекем бірнеше басқышыларда раужлануларды дауам еткені тарихта бізге мәлім. Археологтарымыз тарапынан табылған табылмалар һәм сол тикарда берілген мағлұматларға қарағанда, барлық дәуірлерде де қазіргі Қарақалпақстан аймағы адамлар жасап өмір кешіруі үшін қолайлықларға ие мәкенлардан есепланған. Құбыла Арал бойларында металға ісілеу беру, металдан бұйымлар жасау һәм оннан пайдалануды басылаған пәнге белгілі дәстүрлі орындар, мәкен жайлар, табылмалар хақында сөз етпекшіміз. Бұл тикарда Қарақалпақстанда 20-шы асырдың 30-шы, 40-шы жылларынан басылап, іздетілеу жұмысларын алып барған Сергей Павлович Толстов, Яхья Гулямов, Марьяна Александровна Итина һәм басқа да көплеп алымлар ілімі бақылаулар уақытында метал менен байланыслы өнерменшіліктің ізлеріне де ітібар қаратқан. Металл қайтасылы өнерменшілігі өнерменшіліктің тикарық тарауларының бірі болып, бұның тарихы әйемгі дәуірлерге барып тақалады. Атап айтқанда, бронза дәуірінен басылап, металл қайта әсілі өнерменшілігі түрлі халықларда пайда болған. Ең дәсілеп, бронза дәуірі алдыңғы Азия елдерінде, Орайлық Азия аймағында Құбыла Түркменстан аймағында анау, намазгах естеліклерінен табылған. Бұндан соң, әзіргі Өзбекстан аймағындағы Сапалытөбе мәдениетіне тиесілі Жарқотан естеліклерінен әм Сапалытөбе естеліклерінен металл қайта әсілі өнерменшілігінің көплеп үлгілері табылған. Біздің аймағымыз Құбыла Арал бойларында да металл қайта әсілі өнерменшілігінің тарихы біздің ерамызға шегінгі 2-ші мыңжылықтың орталарына барып тақалады. Атап айтқанда, металл қайта әсілі өнерменшілігі аймағымыздағы бронза дәуіріне тиесілі Сужарған, Тазабақжа, Әмірабат мәдениетлеріне тікелей байланысты. Сужарған мәдениеті біздің ерамызға шегінгі 2-ші мыңжылықтың 1-ші жарымының өз ішіне қамтып алады. Тазабақжа мәдениеті болатын болса, біздің ерамызға шегінгі 2-ші мыңжылықтың 2-ші жарымының өз ішіне қамтып алады. Әмірабат мәдениеті біздің ерамызға шегінгі 1-ші мыңжылықтың басыларын өз ішіне қамтиды. Құбыла Арал бойларында металл қайта әсілі өнерменшілігі Тазабақжа мәдениетімен тікелей байланысты. Археологтарымыздың мағлұмат беруінше, Құбыла Арал бойларында металлды қайта әсілеу тарауы ең дәсілеп Сужарған һәм Тазабақжап мәдениетіне тиесілі мақанларда жолға қойылған. Амударья бойларында жасаушы адамлар көбінесе қайыр диханшылығы менен шұғылданған һәм онда металдан ісленген әспап үскенелер жүді қол келген. Бұл орылларда металдан ісленген үй жүзгершілігіне диханшылыққа байланысылы өнерменшілік үлгілері табылған. Қазылмалар уақытында айбалта, найза, орақларды қию үшін тайырланған халифелердің үлгілері, сол дәуірде бронзадан минет құралылары, тағыншақлар, құрал жарақларды соғу өзіне жараса басқышқа өте басылғанлығын көрсетеді. Тазабақжап мәдениеті ең дәсілеп Қарақалпақстан Республикасы Төрткүл районы аймағындағы Тазабақжап каналы бойынан
табылган. 1937 жылда Сергей Павлович Толстов тарапынан бул эстелик ачылды. Һәм археологиядагы шарттык келисимге күрө эң биринчи эстелик табылган жердин атамасы менен Таза Бакжап атамасы бул эстелик мәдениятка берилди. Таза Бакжап мәдениятты кең аймакларды өз ичине камтып алат. Тек кана Амударияң төмөнгү агымын гана эмес, ал Заравшан оазис Заравшан дарыясынын төмөнгү агымдарын кайра мүшөлөрүнөн өз ичине камтып алуучу үлкөн мәдениет болуп эсептелет. Бул мәдениеттен жүзлөп археологиялык эстеликтер ачылган, сонун ичинде 10га жакын кабырсталыктар да үйрөнүлгөн. Кубла Арал бойларында Таза Бакжап мәдениеттин макаллары Амударияның Акшадария делтасы бойлап жайласкан. Акшадария делтасы бойында 100га жакын эстеликтерди Таза Бакжап мәдениетине тиешелүү макаллар үйрөнүлгөн. Бул Таза Бакжап мәдениетинин кең көлөмдө үйрөнүлүүү Марьяна Александровна Итинанын илмий изделүүлөрү менен тикелей байланыштуу болуп эсептелет. Бронза дәуірінде адамлар металларда лахи күш бар деп изалаган. Оны өздері менен алып жүрүү, ямаса хаял кызларыбыз тагынчак ретинде пайдалануу үрүп болгонлугун казылмалар вактында кабирлердеги инсанлар менен кошулуп көмүлген металл буюмдары далилдейди. Сондай ак металлды кайта иштөө өнөр менчилиги менен байланыштуу тараулардын бири бул зергерлик өнүмдөрүн көплөп иштеп чыгарылганлыгы болуп эсептелет. Таза Бакжап мәдениетине тиешелүү көкшө 3 кабырсталыгын казып үйрөнүлгөн вакытта бул жерден ого да көп зергерлик буюмдары табылган. Атап айтканда 21 хаяллар кабыры үйрөнүлгөндө бул жерден 20га жакын билек үзүк, 19дан аслам безинүү буюмдары металлдан иштелген табылган. Мунун хронологиялык дәври биздин эрамызга чейинки 2000 жылдын экинчи жарымына туура келеди. Яны бул дегенибиз атап айтканда сол Таза Бакжап мәдениетинде металлды кайта иштөөдө металл өнүмдөрүнө болгон талаптын ого да күчтүү болгонун көрсөтөт. Табылган металл буюмдарынын сыпаты һәм өзгөчөлүктөрүнөн сол убакта мындай өнүмдөрдүн айрымдары көчпөлү кавимдер аркылуу келген болсо, айрымдары башка жактардан сауда сатык аркылуу алып келинген деген шамалаулар бар. Деген менен жамбас, кукша, анка һәм кабат деп аталуучу орулардан табылган буюмдар айрым убактыларда өнүмдөрдү жергиликтүү орулардан алып һәм оган иштөө бергенлигин далилдей турган металлчылыктын дәстүрлүү баскычларын көрсөтөт. Жақсылық құдіретлі күш болып, кеше яке бүгін пайда болмаған. Бұл тұйғы инсаниаттың өзі сияқы тарихи жаратылыс. Өзгелерге жақсылық етіп рахатленген инсанның кеулі пакленіп, өмірі ұзаяды. Себебі біз жасаған өмір қандай игілікті істерді әмелге асырғанымыз бене өлшенеді. Оның көлемі жоқ. Ең тек арқысы кеулдің пакілігі жақсылықтың сөнбес шырағы. Жақсылық хаққындағы бұл пікір көрсетуіміз үшін таңлаған жұмақ еді. Тілегіміз жақсылық сіздерді халықтың құрметі һәм ітібарына бөлесін. Бүгінгі демалыс күніңіз мазмұлы өтсін. Келесі эфирде және көріскенше, сау саламат болың.